ресми түрде 88-ші турнир өз бастамасын алды деген сөз. Лоу киктен бастап отыр. Усмонов сәл ұзындау, қашықтауға тырысатын болады қарсыласын. Қолдан келеді ме? Көрейік. Міне, жаман емес, дәл деген соққы. Тым алыстан жасалған шабуылда. Мамед Қастың орындауында өте сенімді. Жавахир Өзбекстаннан, Өзбекстанның еркін күрестен ел чемпионатының жүлдегері болған спортшыға қарсы күресу жақсы идея деуге келмейді. Қазір Мамен бұны өзі де түсінген сияқты. Жавахир еш қиындықсыз қорғанып шыға алды. Жекпе-жек тізгінін алғашқы минуттан бастап өз қолына алды. Өте салқынған Жавахир. Дәл тиген соққы тағы да. Міне, алға ұмтылды. Енді қолдан келеді ме тейкдаун? Жоқ. Өзін қазақ торға тіреп үлгерді және бұл жерде қазақтың қателігі позицияға ие болуы мүмкін. Исмонов соққы жалдырады қазір. Иә, толассыз соққы. Рефери тоқтатуға дайын жекпе-жекті. Техникалық нокаутпен жекпе-жек аяқталуға жақын қалды. Иә, соқ! Жарым минут қана жалғасты. Жарым минут қана жалғасқан жекпе-жек. Жавахир Исмоновтың мерзімнен бұрын жеңісімен аяқталды. Өздеріңіз байқағандай раундтың басынан ақ жекпе-жек тізгінін дәл осы 23 жасар өзбек спортшысы өз қолына алған еді. Өте сенімді қарсыласына міне бірнеше дәл соққы жаудырып барып қателескен сәтін қолдан алды. Мамен қасқыр бәлкім дәл қобал жұлы болғанда шығар. Өте салқынғанды. Сонымен құрметті ханымдар мен мырзалар, бұл жекпе-жектің бірінші раундтың бірінші минуты мен 22 секундта техникалық нокаутпен жеңіске жеткен Жавахир Исмонов, Өзбекстан.